Арма ардақтаған эфирде көкші ақпарат жаңалықтар қызметі студиядан Нұрлан Олжабайұлы алдымен көретіндеріңіз. Мемлекеттік және жергілікті атқарушы орган өкілдері мен кәсіпкерлер құрылыс саласындағы өзекті мәселелерді талқыға салды. Толығырақ мен Фариза Асылбекова сәлден кейін баяндаймын. Жолдағы тәртіпті қадағалап, халықтың қауіпсіздігіне жауап беретін патрульдік полиция бір күнде сан түрлі жағдайды бастан кешіреді. Кейде өміріне қауіп төнсе де қайсарлық танытып, жылдам әрекет етуі шарт. Жұлдызда 2024 қысқалтық инклюзивті ойындарының қорытынды кезеңі өтті. Бұл жайлы сәлден соң мен Мақпал Ерғалиева баяндаймын. Қазақстан су ресурстарын пайдаланудың жаңа заманауи тәсіліне көшуі керек. Олай етпесе алдағы жылдары ауыз су ғана емес техникалық судында тапшылығы болуы мүмкін. Астанада өткен су технологиялары мен ресурстары бойынша халықаралық форум кезінде осы мәселе көтерілді. Қазір елімізде жаңа су кодексі әзірледі, мәжілістің қарауына берілген, одан бөлек 2024-30 жылдарға арналған арнайы тұжырымдамада бекітілген. Оның негізінде жұмыстар үш бағытта жүргізіледі. Әуелгісі халықты су үнемдеу мәдениетін арттыру, екіншісі көршілес елдермен трансшекаралық ынтымақтастықты арттыру, және соңғысы барлық салаға су үнемдеу технологияларын енгізуді заң бойынша міндеттеу. Бұл мәселелер су кодексінде де көрсетілген. Су кодексі қабылдаған үшін бір өтпелі кезең болады, 2 жыл деп отырмыз. Сол 2 жылдың өтпелі кезең ішінде барлық кәсіпорындар, жеке кәсіпкерлер міндетті түрде суды қайта пайдалану, құрал жабдықтарын орнату мәселесін, оның жоспарын өткізу керек бассейндік инспекцияларға. Сөнген 5 жылдың ішінде оны міндетті түрде орындау. Биыл тың игерудің 70 жылдығы. 1954-65 жылдардың тарихи оқиғалары куәгерлердің алды биыл 70 талқымдады. Олар сол жылдардың бастарынан кешкен қиын кезеңдерін еске алады. Тың игерудің 70 жылдығына арналған республикалық конференцияда 1954 жылдан бастау алған тарихи кезеңнің аспектілері айтылды. Сондай-ақ елдегі аграрлық шаруашылықтың өзекті мәселелері талқыланды. Қазақ жеріндегі тың игерудің тарихы 1954 жылдан бастау алады. Сол жылдары халықнаннан таршылық көрді. Сондықтан Кеңес одағының үкіметі Қазақ жерінде тың игеруді бастау қажеттігі туралы шешім қабылдады. Қысқа мерзімде 25 миллион гектар жер игерілді. Жұмысты бастамас бұрын сарапшылар мен геологтар қай жерлерді егістік алқап ету қажет екенін зерделеді. Это был огромный труд. Бұл орасан зор еңбек, ұйымдастырушылық, қаржылық және материалдық тұрғыдан алып қарағанда да. Ол Кеңес одағында өмір сүрген барлық халықтың ортақ жемісі. Ас атасынан демекші тың игеру науқаны басталған соң қарнымыз тоқ, көйлегіміз көк болды. Менің бар өмірім осы астық саласында өтті. Агротехниканы қолдануды, дақылдарды өсіруді үйрендік. Біз егістік алқапта жақсы өнім ала бастадық. 1954-1962 жылдар аралығында Қазақстанға тың игеруге 2 миллионға жуық адам келді. Николай Шерерде сол жылдары Қазақ жеріне келгендердің бірі. Тың игеру Қазақстан патриотын тәрбиеледі. Адамдар тынымсыз еңбек етті. Осы уақыт аралығында 15 қала, 86 кент, 100-деген ауыл пайда болды. 530 мың шаршы метр жер баспана қолданысқа берілді. Ауылдарда 7 мың үй тұрғызылды. 30 білім ошағы салынды. Тың жерді адамдар игерсе, тың адамдарды көтереді. Ойланған адамға көп ой салатын ұғым. 1957 жылы ауылдарға жарық беріліп, электр станциялары пайда болды. Соның бәрі күнің кешегінде көз алдында. Нам пісіргенімізде есімде. Ең бастысы барлық ұлт тату-тәтті өмір сүрді. Байлық осы емес пе? Татулық пен бірліктен асқан байлық жоқ дедім. Бүгінгі таңда мемлекет өткеннің тәжірибесіне сүйене отырып, Қазақстанның құнарлы жерлерін жақсартуға қатысты шараларды жүзеге асыруда. Малдың шамадан тыс жайылуы мен жайылымдарды тиімсіз пайдалану салдарынан жер құнарсызданып барады. Жабайы өсімдіктердің де түрі жойылып барады. Оған судың тапшылығы әсер етіп отыр. Осы мәселенің бәрі үкімет тарапынан жедел шешім қабылдауды талап ететіні сөзсіз. Ризагүл Шаменова, Вероника Цветкова, Дархан Мүжібаев, көкші ақпарат. Кәсіпкерлер нысанды пайдалануға беру актісін даярлау кезінде түрлі кедергілерге тап болып жатады. Әсіресе биыл тәртіптерге өзгерістер енгізіліп, кәсіпкерлер қағазбастылық көп болып кетті деп шағымдануда. Құрылыс саласындағы өзекті мәселелерді шешу мақсатында мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдар кәсіпкерлермен жиын өткізді.
Отырыста құрылыс нарығындағы түйткілді мәселелер құрылыс кодексінің жобасы талқыланды. Кәсіпкерлер азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы коммерциялық нысандарды пайдалануға берген кезде шамадан тыс талаптар қояды деп отыр. Бұрын болмаған талаптар қайдан шықты деген бизнес өкілдері қажет емес жаңашылдықтар қолбайлау болып кәсібімізді жүргізуге кедергі келтіреді дейді. Мән-жайды облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл және кәсіпкерлер құқығын қорғау кеңесінің өкілдері анықтап көрді. Ранее эти требования, вот. Бұрын бұл талаптар міндетті емес еді, ал қазір басшылықтың өзгеріне байланысты жаңа басшы барлығының мемлекеттік қызмет стандарттарына сай болуын талап етеді. Бүгінгі жиында біз мынандай шешім шығардық. Кедергі болып табылатын мәселелерді жан-жақты қарастырып, дер кезінде шешу керек және кәсіпкерлер пайдалануға беру актісін дайындалған кезде ешқандай мәселе туындамас үшін бірыңғай алгоритм жасау қажет. Бұдан бөлек үкімет біздің құрылыс кодексі туралы жобамызды қабылдамады. Бүгінгі отырыста осы кодексті қайта қарастырып, жаңа ұсыныстар айтатын боламыз. Жиынға қатысқан кәсіпкерлердің бірі көкшетаулық Анатолий Митрофанов. Кәсіпкердің құрылыс саласында жүргеніне 47 жыл болған. Тәжірибелі кәсіпкер ретінде айтары бизнес өкілдерінің құқығының дұрыс қорғалмауы. Техникалық және авторлық бақылау жұмыстарына төленетін қаражат та тең болуы тиіс. Айтуынша, оларға жүктелген міндет пен заң алдындағы жауапкершілік тең, бірақ еңбек ақыларында айтарлықтай айырмашылық бар. Сондай-ақ техникалық бақылауды өзге емес, сол өңірден тағайындау абзалырақ болар еді. Өкінішке орай, соңғы кездері енгізіліп жатқан жаңашылықтар біздің жұмысымызды қиындатып жатыр. Яғни мемлекеттік сатып алу жөніндегі заңда құрылыс жұмыстары жөніндегі комитет енгізетін жаңашылдықтар да құрылыс саласындағы жағдайларды ушықтыруда. Бірден бір мысал, құрылыс нысандарына техникалық және авторлық бақылау жүргізу. Бұл екеуі болмаса жұмыс сапасыз болады. Бірақ бізді қынжылтатыны айталық, Көкшетауда жасалып жатқан нысанға оңтүстік өңірдің мамандары техникалық бақылау жүргізеді. Бұл жерде сапа туралы айту дұрыс емес. Жалпы жиын қатысушылары көкелерінде жүрген бірталай сұрақтарды талқыға салды. Ұйымдастырушылар кәсіпкерлерді қандай да бір мәселе орын алса, бірден үкіметке хат жазбай, Атамекен палатасының көмегіне жүгінуге шақырды. Фариза Асылбекова, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Жылу беру маусымында өңірдегі жекеменшік секторда орын алатын өрт саны жыл санап артып отыр. Бұған себеп жылыту құрылғыларын дұрыс пайдаланбау. Екіншіден өрт қауіпсіздігі ережелері сақталмайды. Мәселен, биылғы жылу беру кезеңінде облыс аумағында 254 өрт ауыздықталды. 20 адам қызыл жалыннан құтқарылды. Оның 5-і бала. Құтқарушылардың айтуынша, биыл жылу беру маусымында өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамағаннан орын алған тілсіз жау дерегі көбейген. Жылыту пештерін орнату және пайдалану кезінде 100-ге тарта өрескелдікке жол берілген. Электр жабдықтарын монтаждау және техникалық пайдалануының бұзылуына қатысты 57 жағдай тіркелді. Отпен абайсызда жұмыс істеу кезінде өрескелдіктерге жол беріліп отыр. Айта кетейін, биыл жылу беру маусымында құтқарушылар қысқы тұтқиылдан 27 жағдайының алдын алды. Сонымен бірге өрттің агрегаттары мен үлкен аумақтарға таратылуына да жол берген жоқ. Өрттің салдарынан адамдар, әсіресе кәмелетке жасы толмаған балалар ажал құшады. Мәселен, Атбасар ауданына қарасты Сочинская ауылында жылыту пешін орнату кезінде қауіпсіздік ережесін сақтамағандықтан өрт шыққан. Салдарынан оқиға орнында бір отбасы қаза тапты. Апат санын азайту мақсатында құтқарушылар жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлерімен, полиция қызметкерлерімен және волонтерлермен бірлесіп профилактикалық шаралар ұйымдастыруда. Кроме того, для более широкого охвата населения. Бұдан бөлек, ақпанның соңына дейін тұрғындарды профилактикалық жұмыстармен қамту мақсатында облыс аумағында өрт қауіпсіздігі айлығы өтіп жатыр. Оның барысында тұрғындарға өрт қауіпсіздігінің ережелері түсіндірілді. Сондай-ақ, акция аясында халықтың әлеуметтік осал топтарының үйлерінде көміртегі тотығы, датчиктерін орнату және түтін мұражайларын тазарту жұмыстары ұйымдастырылады. Мамандар ақмолалықтарды жылыту пештері мен жабдықтарды уақытылы жөндеп отыруға кеңес береді. Мұржадағы тесіктерді жауып тастаған жөн. Ережелерге сәйкес мұржаны 3 айда бір рет тазалап отыруға жет. Қазгидромет мамандарының болжамына сәйкес, облыстың басым бөлігінде жауған қар орташа жылдық айлық нормадан жоғары болған. Қар астындағы мұз қабатының қалыңдығы су тасқынына әкелуі мүмкін. Өткен жылдың жазында облыстағы елді мекендерді су тасқынан қорғау бөгеттері тұрғызылды. Атап айтқанда 1700 метрлік өзен арналарын тазарту бөгеті, су бұру арналарын тазарту тереңдету, 8000 метрден астам үйінділер мен
бөгеттер жөнделіп 1700 метр үйінді салынды, 58 дана су өткізу құрылыстары салынады. Су тасқынына орын ала қалған жағдайда өңірдің басқа аймақтарынан құтқарушылар тартылмақ. Су тасқынына дайындық жоспарлы түрде жүргізіліп жатыр. Тасқын суларды апатсыз өткізу бойынша барлық қажетті шара қабылдануда. Самал Сқақова, Эдуард Погребицкий, Алишер Шакубаев, Көкше, ақпарат. Мемлекет елдегі демографиялық жағдайды жақсартуға ерекше назар аударып келеді. Қазақстанның әрбір оныншы отбасы емханаларда репродукция әдісімен жүгінеді. Аңсаған сәби бағдарламасына еліміз бойынша жыл сайын 7000-нан астам квота бөлінеді. Жоба экстракорпоральды ұрықтандыру процедурасына және бедеулікпен күресуге бағытталған. Бұл квотаның 266-сы Ақмола облысына бөлініп отыр. Қазір өңірдегі диспансерлік есепте 1300-ге жуық отбасы тұр. Краснояр ауылындағы алғашқы медициналық санитарлық көмек орталығы ашық есік күнін өткізді. Оның аясында отбасын жоспарлау және экстракорпоральды ұрықтандыру мәселелері бойынша тегін консультация берілді. Аңсаған сәби бағдарламасына ерлі зайыптыларда жеке адамдарды қатсалады. Бір қатар медициналық талап бар. Оған ниет еткендер Қазақстанның азаматы болуы шарт. Краснояр ауылының емханасына 5000-ға жуық әйел тіркелген. Акушер-гинеколог, репродуктолог және эндокринолог мамандары Астана қаласынан арнайы шақыртылыпты. Ақ халаттылар ауыл тұрғындарының сұрақтарына жауап беріп, сәбилі болудың жолдарын түсіндірді. Сегодня мы проводим. Бүгін біз осы емханада бедеулік мәселесіне қатысты тегін консультация бердік. Сонда гинекологиялық аурулар мен операциялар бойынша кеңес беретін дәрігерде келді. Уақытында тексерілу өте маңызды. Көп ретте уақытты созып аламыз. Бедеуліктің неліктен орын алғанын тексермейміз. Бедеулік неғұрлым ұзаққа созылса, оны емдеу соғұрлым қиын болады. Дәрігердің қабылдауына келгендердің қарасы көп болды. Тұрғындар жергілікті емханада елордалық мамандармен кеңесу мүмкіндігінің ыңғайлылығын атап өтті. Я подписана на клинику Эколая в Инстаграм. Мен Инстаграм парақшасы арқылы осындай қабылдау болатынын білдім. Бүгін Астанадан дәрігерлер арнайы келіпті. Мен экстракорпоралды ұрықтандыру мәселелері бойынша репродуктологтан кеңес алуды жөн көрдім. Андрей Пеннің қабылдауына келіп, қандай сараптамалар тапсыру керек екенін біліп алдым. Сонда ғана экстракорпоралды ұрықтандыру мүмкін немесе екені белгілі болады. Ашық есік күні 100-ден астам адам дәрігерлердің кеңесіне жүгінді. Естеріңізге сала кетейік, экстракорпоральды ұрықтандыруға квота бөлінген сәттен бері Ақмола облысында 90-нан астам сәби дүниеге келген. Ата-ана атанғысы келетін отбасыларға қолдау көрсету жалғаса бермек. Мақпал Ерғалиева, Елмира Оспанова, Медет Қайыркенов, Бекжан Төлебек, Көкше, ақпарат. Әрі-қарай әлем жаңалықтары, Сеулдегі 5 ірі ауруханада операция жасау тоқтатылды және кейінге қалдырылды. Бұған тағылмадан өтуші дәрігерлердің 70%-ден астамы медициналық оқу орындарындағы студенттер санын көбейту жоспарынан наразылығы себеп болып отыр. Ауыр науқастарға көмек көрсетуде маңызды рөл атқаратын 5 ауруханада тағылымдамадан өткен дәрігерлер жұмыстан бас тартқандықтан операциялар тоқтатылып кейінге қалдырылды. Отставкаға кеткен тағылымдамадан өтуші дәрігерлердің жалпы саны 9000-ға жуық. Үкімет 6112 стажер дәрігерге жұмысқа оралуға бұйрық берген. Әлемнің ешбір елінде медицина қызметкерлерінің ұжымдық шара қолданып, ауыр науқастарды көмексіз қалдыру жағдайлары болған емес. Медицина факультетінің 9000-ға жуық студенті оқудан босатуға өтініш білдірген. Сондықтан осында келеңсіздік орын алып отыр, дейді елдің денсаулық сақтау министрлігі. Әлемдік тұрғын үй нарығы дағдарыстан арылмай тұр. Дүниежүзінде шамамен 1 миллиард 600 миллион адам лайықты баспанада тұрмайды. Жыл сайын 15 миллион кісі тұрып жатқан үйінен күшпен қуылады екен. Бұған не себеп? Тұрып жатқан үйінен қууға кедейлік пен теңсіздік себеп. Бірақ Еуроодақтың есебіне сүйенсек, кәрі құрлықта үй жоқ 4 миллион 100 мың адам бар болса, 11 миллион жаңа баспана босқа тұр. Баспана дағдарысы Еуропаны да жайлап алды. 2025 жылға қарай кәрі құрлықтың көптеген елінде тұрғын үй салу қарқыны төмендігі тұр. Бұған бірнеше себеп бар. Құрылыс материалдарының бағасы удай. Жылжымайтын мүлік нарығына инвестиция құю қазір тиімсіз, дейді сарапшылар. Оның үстіне құрылысшылар тапшы. Бүкіл Еуропаға қазірдің өзінде 2 миллион 700 мың жұмысшы керек. Бұл халықаралық сауда одағы конфедерациясының мәліметі. Бір ғана Германияның өзінде тұрғын үй салу көрсеткіші 32%-ға кемімек.
Ал Кытайда өскөрөк аяз бен бурхасын күннен күнге өдөп барады. Салдарынан элдеги еңири спорттук иш-чара саналатын улуттук кыска оюндар токтотулду. Аба ырайынын колайсыздыгы эл ичиндеги барыс келисти кыйындатып жиберди. Миңдаган жолаушу жолда калды. Калыптасқан жағдайға байланысты Қытай Халық Республикасының төтенше жағдайларды басқару жөніндегі министрлігі арнайы шұғыл әрекет ету режимін іске қосты. Бұрқасын салдарынан қауіп күшейді. Кейбір жерде ауа температурасы минус 50 градустан асты. Елде өтіп жатқан 14-ші ұлттық қысқы ойындарды уақытша тоқтата тұру туралы шешім қабылданды. Кеше 8 провинцияда жолдар жабылған еді. Бүгін оның саны 18-ге жетті. Мыңдаған жолаушы әуежайлар мен теміржол вокзалдарында күтуге мәжбүр. Жолаушылар легінің көптігіне байланысты жолақысын төлейтін станциялар жұмысын тоқтатты. Аптаның соңына дейін 56 жолаушы пойызы мүлдем тоқтатылады. Бұл пойыздардың басым көпшілігі Аньхой, Хэнань және Хубэй провинциялары арқылы өтеді. Теңіз порттарында дауылды ескерту беріліп, кемелердің қозғалысы қатаң бақылауға алынды. Қауіптің алдын алу мақсатында 39 бағыт бойынша жолаушы тасымалдаушы лайнер 400-ден астам су көлігі жағаға шықты. Жолдағы тәртіпті қадағалап, халықтың қауіпсіздігіне жауап беретін патрульдік полиция бір күнде сан түрлі жағдайды бастан кешіред. Кейде өміріне қауіп төнсе де қайсарлық танытып, жылдам әрекет етуі шарт. Сондықтан да болар екінің бірі бұл мамандықты таңдай бермейді. Әріптесім Лаура Дәулетбек бір сәтке тілшілік қызметін форма киген тәртіп сақшысына ауыстырып көрді. Патрульдік полицейлермен қатарласа жүріп, жұмыстың қыр-сырымен танысты. Көлік ең көп жүретін облыстағы жолдардың бірі Астана-Петропавл, Көкшетау-11 және Көкшетау-Атбасар. Дәл осы трассаға жауапты патрульдік полиция батальонының аға инспекторы Бекболат Құсметов. Оның жұмыс күні таңғы 6-дан басталады. Табельдік қару, қызметтік таяқ және алдағы 12 сағат жұмыс істейтін бейне жетон. 6:30-да жұмысқа шығамыз, 6:45-те жұмыста боламыз. 7:30-да разводымыз басталады. 8-ге дейін. 8-де шығамыз, 8-ден 8-ге дейін біз жұмыс. 12 сағат. Кешкі уақытта келіп, патрульдік автокөліктерімізді тапсырғанша, сол уақытпен бәрін санағанда 1 сағат 9 болады. Отбасына келгеннен кейін демалғаным бар, кішкентайларымызбен ойнайсыз, сонымен 10-11 болады, қайтарып 2-3 күнде жұмысқа дайындық басталды. Бекболат Құсметов 1989 жылы солтүстік Қазақстан облысы Уәлихан ауданында дүниеге келді. Мектепті тәмамдаған соң 2007 жылы Астана қаласындағы политехникалық колледжінің қозғалысты басқару факультетіне оқуға түседі. Ол отбасында шыққан алғашқы патрульдік полицей. Өзінің еңбек жолын 2013 жылы бастады. Жұмыс қызық, бірақ ол қиын. Жазда ыстық, қыста суық. Көктемен күзде жаңбырдың астында жүреміз. Көп ойлайды, таңертең шығады, машинге отырады, күні ойын. Автокөлікпен қайтен анда барады, мұнда барады, кешке қайтып келеді, жұмыс осымен аяқталады деп жоқ. Жұмыс қиын. Адамдарында түр-түрі бар. Бекболат Төлегенұлының айтуынша, қала маңындағы жолдарда жүргізушілер жылдамдықты сақтамайды. Осылайша олар өзінің және өзгенің өміріне қауіп төндіреді. Айта кетейік, өңірде жыл басынан облыстық және республикалық маңызы бар автожолдарда 7000-нан астам бұзушылық тіркелген. Утром сопроводили 30. Ауа райының қолайсыздығына байланысты 30 автокөлік пен 20 жүк көлігін ілестіріп жүрдім. Бір қиындығы барлығы жылдамдықты асырып, мені озуға тырысады. Екі апта бұрын Шучинск Астана жолы ашылған кезде үлкен жол апаты орын алған болатын. Оның себебі жылдамдық. Бірін-бірі озып келе жатып, бір жүргізуші рульді басқара алмай қалды. Сол күні белгілі бір қашықтықты және жылдамдықты сақтаса, мұндай оқиға орын алмас еді. Ауа райы нашар. Оның үстіне қатты көктайғақ екеніне қарамастан бәрі асығып, жылдамдықты асырады. Өкінішке орай артық қайғылы оқиғаға әкеліп соғады. Дизабек Есімов 2022 жылдан бері Бекболат Құсметовтің әріптесі, әрі шәкірті. Оның сөзінше Бекболат Төлегенұлы жалпыға ортақ тәртіптің сақталуын қадағалайтын тәжірибелі маман. Как командир могу сказать. Командир ретінде тек жақсы жағынан айталамын. Керек кезде қолдап қол үшін созуға дайын. Өз жұмысына өте тиянақты қарайтын керемет маман. Осылайша патрульдік полицейдің бүгін жұмыс күнімен таныстық. Еліміздің әр түкпірінде күн түн демей халықтың тыныштығын күзетіп, жанұясына аз уақыт бөліп жүрген сақшыларды құрметтей білейік. Лаура Дәулетбек, Дархан Мыжыбаев, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат. Көкшетаудағы нөмір 11-ші мектеп гимназиясының оқушылары облыстық полиция департаментінің кинологиялық қызмет орталығында болды. Оқушылар үшін экскурсия ұйымдастырылып, кинолог инспекторлар үйретілген иттермен бірге күнделікті жұмыстарының бір бөлігін көрсетті.
Бұл шара әскерлер кеңесі, ата-аналар комитеті мен ішкі істер министрлігі фракциясының қолдауымен ұйымдастырылды. Сонымен бірге мектептегі өзін-өз басқару активі де белсенділік танытқан. Бұл шараның тағы бір ерекшелігі бар. Ол ең алдымен оқушылардың ой-өрісін кеңейтуге мүмкіндік береді. Екіншіден ерекше мамандықтың қызметін өз көздерімен көріп, іштей сезіне алады. Учащимся очень было интересно. Кинологтардың қызметі қызықты. Иттерді үйрету тәсілдерін көрді балалар. Қылмыскерді іздеу және ұстау жұмыстарына арналған жаттығулар. Сондай-ақ есірткі жасырылған жерді іздеу жұмыстары да оқушыларға қызықты болды деп ойлаймын. Әскери спорттық сыныптардағы оқушылардың біразы болашақта тағдырын әскери және полиция қызметімен байланыстырады деген ойым бар. Бұл біздің балаларымыз үшін өте жақсы кәсіптік бағдар беретін сабақ болды. Шараға 70-ке жуық мектеп оқушысы қатысты. Олармен бірге ата-аналары да осы шараға көруге келіпті. Балалар қызметтік иттердің тапсырмаларды және кинолог инспекторлардың бұйрығын орындау барысын үлкен қызығушылықпен бақылады. Сегодня наша школа посетила. Мектебіміз әскери медициналық бағытты дамытуда. Өзім әскери медициналық сыныпта оқимын. 14 жастан бастап қоян-қолтық ұрыспен, ал 6 жастан бастап жартасқа өрмелеумен және бірнеше жекпе-жек түрмен айналысамын. Маған әскери қызмет ұнайды. Сондықтан осы бағытты таңдадым. Бүгін Ақмола облысы полиция департаментінің кинологиялық қызмет орталығында жалпы білім беретін мектеп оқушыларына ашық есік күні өтті. Кинология қызмет орталығында жаңа экскурсия өткіздік. Жас балаларға полиция қызметін, жалпы ерекшеліктерін, артықшыларын көрсетті. Болашақта бүлдіршіндеріміз осы еліне, халқына қызмет етеді деген ойдамыз. Әскерлер кеңесі мектептің қоғамдық өміріне белсене қатысады. Ата-аналар мұғалімдерге балалардың оқу процесін әртараптандыруға көмектесуге қашанда дайын. Айта кетейік, кинологиялық қызмет орталығында 22 қызметтік іздестіру иті бар. Ішкі істер органдарының кинологиялық қызметі қылмысты болдырмау және ашу, қылмыскерлерді іздеу және ұстау ісінде қолданылатын құралдардың бірі ретінде арнайы дайындалған қызметтік иттерді пайдаланады. Риза Гүлшаменова, Қайырбек Төлегенов, Сабырбек Шериязданов, Көкше ақпарат. Облыстық экономикалық тергеп тексеру департаментінде ашық есік күні өтті. Кездесуге Шухан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің студенттері шақырылды. Мамандар жастарға департаментте тәжірибеден өтумен жұмысқа орналасудың қыр-сырымен бөлісті. Экономикалық тергеп-тексеру департаменті елдің экономикалық дамуына кедергі келтіретін қылмыстарды анықтайды, тергеп және олардың алдын алады. Сол себепті бұл саланың қызметкерлері құқық, экономика мен IT бағыттарында білікті болу керек. Тергеу органына жастарды тарту мақсатында мұндай шаралар жиі ұйымдастырылады. Экономикалық тергеп-тексеру қызметін бастапқы даярлау ол Қосшы қаласында, Ақмола облысы Қосшы қаласындағы Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының жадындағы құқық қорғау органының академиясында біздің сала бойынша, яғни біздің экономикалық тергеу тексеру қызметі бойынша мамандарды дайындайды. Кез келген жас маман қазір бізге осы құқық қорғау академиясын бітіріп келген маманға бір жыл ішінде ол білікті маманға тәлімгер ретінде тағайындалып, бір жыл ішінде оны үйретіп, сол өзінің жаңа айтып отырмыз ғой, әдіс тәсілдерін үйретеді. Сол жағынан қолдау көрсетеді. Ирасыл Берікбол заңгер мамандығы бойынша білім алуда. Үшінші курста оқып жүрген ол болашақ жұмыс орнын қазірден таңдап жатыр. Осы шарадан кейін экономикалық тергеп-тексеру департаментінде қызмет етсем деген ойға келіпті. Ақмола облысы экономикалық тергеп-тексеру департаменті қалай жұмысқа тұру керектігі жайында видеолар көрсетіп, және қандай мамандықтарға жұмысқа тұруға болатындығын айтты. Оған Қосшы қаласында академия бар екенін түсіндіріп айтты. Осы экономикалық тергеп-тексеруге түсем ба деген ойым болып жатыр. Өйткені бұл мамандық маған қызық болып келе жатыр. Қазіргі уақытта департаментте кадр тапшылығы жоқ, десе де ведомствода жастар үшін қашанда есік ашық дейді мамандар. Самал Ысқақова, Дархан Мұжыбаев, Көкше ақпарат.
Ирғыры спорт жаңалықтары. Хоккейден Қазақстан чемпионатының плей-офф кезеңі жалғасып жатыр. Ширек финалдың екінші ойынында жерлес Арлан хоккей клубы өз алаңында қабылдап жатқан Атыраудың бейбарысын 8-0 есебімен ойсырата отты. Ойының алғашқы кезеңінде есеп ашылған жоқ, ал ойының екінші кезеңі арландықтар үшін жақсы аяқталды. Есеп 3-0. Ал ойының үшінші кезеңінің 12-ші минуттан асқанда Артем Лихотников бейбарыстың қақпасына 4-ші голды соқты. Айта кетек, ол бұл жеңісін жақында дүниеге келген қызының құрметіне арнағанын айтты. Шешуші кезеңде арландықтар жанын салып, бейбарысты 8-0 есебімен ойсырата ұтты. Айта кетек, плей-офф кезеңі бір команданың 4 жеңісіне дейін жалғасады. Келесі ойындар ақпанның 25-і мен 26-сы аралығында Атырау қаласында өтеді. Ал Астанада қазақтың қара майоры атанып кеткен Борис Керімбаевті еске алуға арналған грек-рим күресінен республикалық турнир мәресіне жетті. Айта кету керек, ауған соғысының ардагері құрметіне алғаш рет осындай жарыс ұйымдастырылып тұр. Жасөспірімдер арасындағы бәсекеге 12 өңірден 250-ден аса қатысушы жиналды. 17 жасқа дейінгі өрендер 2 күн бойы 10 салмақта өзара мықтыны анықтады. Нәтижесінде жергілікті спортшылар жалпы командалық есепте топ жарды. Үздік үштікті Абай облысынан және солтүстік Қазақстан облысынан келген палуандар түйіндеді. Атап айтқанда жеңіл салмақтарда Нұрдәулет Құмарұлы, Сұңқар Зарап, Олжас Камидулин және Алпамыс Болатұлы сияқты өрендер алдына жан салмады. Орта және ауыр салмақтарда Әмір Мұхамед Қабдолов, Әбілмансұр Ахалбек, Ерсайын Секенов және Айдос Қайратовтар ерекше белсенділігімен көзге түсті. Қазақстанның бірінші әлемнің 4-ші ракеткасы Елена Рыбакина Дубай WTA 1000 турнирінің ширек финалына шықты. Қазақстандық теннисші 3-ші айналымда дүниежүзілік рейтингіде 53-ші орында тұрған Польша өкілі Магдалена Френхпен шеберлік байқасты. Осыған дейін қарсыластар 2018 жылы Тайбейдегі турнирде кездесіп, онда Елена 6-3, 6-4 есебімен басым түскен еді. Бұл жолы бірінші партияда есеп 3-3 болған мезетте поляк спортшысы брейк жасап кетті. Дегенмен ол сетке доп бергенде Елена таразы басын теңестірді. Тай-брейкте 2-5 есебімен ұтылып жатып, қатарынан 5 допты өз есебіне жазды. Есеп 7-6. Екінші сетті Магдалена брейкпен бастады. Бұдан кейін Рыбакина есепті қысқартқанымен қарсыласының қайта басымдылық алуына мүмкіндік беріп қойды. Ақыры партия Френктің еншісінде кетті. Үшінші шешуші партияда есеп 5-4 болған кезде Рыбакина брейк жасай алды. Тартысты өтіп, 2 сағат 39 минутқа созылған бәсеке барысында Елена Рыбакина 13 эйс жасап, 8 брейкпойнттың 3-үн пайдаланады. Енді Елена жүлде қоры 3,2 миллион ақш долларынан асатын доданың жартылай финалына шығу үшін әлемнің 26-шы ракеткасы италиялық Ясмина Паолинимен таласады. Ол үшінші айналымда күтпеген жерден әлемнің 11-ші ракеткасы грекиялық Мария Саккариді жолдан тайдырды. Көкшетауда ақпанның 20-сы мен 22-сы аралығында алғаш рет жұлдызда 2024 ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалардың арасында шаңғыдан ұлттық инклюзивті ойындар өтті. Екі күнге созылған бәсекеде үздік шыққандар бүгін марапатталды. Айта кетейік, шаңғы жарысына еліміздің түкпір-түкпірінен ерекше білім беруді қажет ететін 150-ге жуық бала келіп бақтарын сынады. Батыс Қазақстан, солтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан, Ақтөбе, Ақмола облыстарымен қатар Астана қаласынан келген балғын шаңғышылар арасынан кіл мықтыны анықтау оңайға соққан жоқ. Приехал Көкшетау для принятия участия. Жұлдызда инклюзивті ойынна қатысу үшін Ақтөбе өңірінен 4 оқушы әкелдім. Нәтижеміз жаман емес. Эстафетадан 2-ші орынға ие болдық. 1-ші орында Ақмола облысы алып кетті. Жеке жарыста да жақсы нәтиже көрсеттік. Қыздар 2-ші және 3-ші орын иеленді. 400 метрлік қашықтықты бағындырған ұл баламыз мәреге 1-ші болып жетті. 2-ші ұл баламыз дәл сол қашықтықты жүріп өтіп 3-ші орынды еншіледі. Еліміздің әр өңірінен жиылған балғын спортшылар жарысқа ұзақ уақыт дайындалған. Шаңғы жарысында басты талап қиындықтың алдында тайсалмау дейді балғын спортшылар. 150 қатысушының 35-і жүлделі орындардан көрінді. Еске сала кетейік, бұл Көкшетау қаласындағы ұлттық инклюзивті ойындар аясында өткен алғашқы шаңғы жарысы. Балғын спортшыларға арналған ауқымды шара 9 жыл қатарынан өткізіліп келеді.
проводим закрытие. Біз бүгін жұлдызай ұлттық инклюзивті ойындардың жабылу салтанатын өткіздік. Жарысқа ерекше білім беру қажеттіліктері бар 10 мен 16 жас аралығындағы балалар қатысты. Олар Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген қатысушылар. Жарыс қортынысына сәйкес, Аштобы бойынша командалық есепте Ақмола облысы бірінші, Ақтөбе екінші орынға тұрақтаса, шығыс қазақстандық команда қола жүлдегер атанды. Айтобы бойынша да Ақмола чемпион, ал екінші және үшінші жүлдені сәйкесінше Ақтөбе мен шығыс Қазақстан облыстарының командалары өзара бөлісті. Жеңімпаз командаларға жарыстың арнайы кубогы мен медальдары табыс етілді. Мақпал Ерғалиева, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.